Қазақстанның тұңғыш қорғаныс министрі, тұңғыш халық қаһарманы, қазақ әскері тарихындағы тұңғыш армия генералы Сағадат Нұрмағамбетовтың туғанына бүгін 100 жыл екенін айтып өттік. Ал мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев ұлттық құрылтайдың адал адам, адал еңбек, адал табыс атты 3-ші отырысында айбын ордені дәрежесін Сағадат Нұрмағамбетовтың, Бауыржан Момышұлының және Рақымжан Қошқарбаевтың есімімен атауды ұсынған еді. Осы айдың басында наградалар өз иелерін тапты. Сағадат Нұрмағамбетов Арқаның Ақмоласында туған, Қожа Ахметтің 10-шы баласы, бірақ Қожа Ахметке кенжолы Сағадатты көруді бұйырмапты. Дүниеге келуіне 2 ай қалғанда әкесі өмірден өтті. 8 жасында анасы көз жұмды. Тарда кезіне тағдырдың тауқыметін татты. Ал туған ағасы Сағит Сағадатқа әке орнына әке, шеше орнына шеше болды. Сол Сағит майданға аттанып оралмады. Бозбала Сағадат қара қағазды кеудесіне қысып тұрып, жаудан кек алмай қайтпаймын деп өз-өзіне серт берген. Сол серт батырдың жолын бастады. 17 жасында соғыс қаттанады. Бір жыл пулемет мектебінде оқып, 20 жасында Совет одағының батырын алып, ерлік жасап, негізі 2 рет берілген операциясы үшін де Совет одағының батырын алу керек болатын. Польша жеріндегі шайқаста жауынгерлік тапсырманы орындап көрсеткен ерлігі үшін оған Кеңес одағының батыры атағы берілді. Майданға взвод командир ретінде аттанған Сағадат Нұрмағамбетов соғысты Берлин түбінде батальон командирі болып аяқтады. Ал Кеңес одағы тарап тәуелсіздік таң атқан тұста армияға ие болар адам ауадайға жетеді. Әлбетте ең үздік кандидат Сағадат Нұрмағамбетов болды. Сөйтіп қорғаныс комитетінің төрағасы болып тағайындалды. Кейінірек қорғаныс министрі болды. Сағадат Қожахметұлы өзінің 2-ші алтын жұлдызын тәуелсіз Қазақстанда алды. Бұл жұлдыз нөмірі 1-ші бұйрықпен берілген, Қазақстан тарихындағы тұңғыш табысталған халық қаһарманы деген ең жоғарғы награда. Батыр қос жұлдызды өмірінің соңына дейін зор мақтанышпен кеудесіне тағып жүрді. Ол әркез мен бақытты адаммын деп айтатын, барлық армандары орындалған адаммын дейтін. Өте ауыр балалық шақты көрдім, кейін соғысқа бардым. Осы зобалаңнан аман қалдым, бақыттымын дейтін. Отбасын құрып, өз еліме қызмет еттім дейтін. Әр тарихтың да өзінің қарағы орын алады өзгеше. Менің өмірімде, тарихымда еске қалатын ол Сағадат Қожа Ахметович, 1-ші қарулы күштердің төрағасы. Мен кейде ойлаймын, қандай мен бақытты адаммын. Сол кісімен әріптес болып, қасында жүріп, ақылын тыңдап, айтқан сөзіне құлақ салып, соғысқа ұқсайын деген ниетпен жүрген. Ол қаһармандығы іспен де құжатпен де дәлелденген батыр. Ол қазақ армиясының қазығын қаққан тұлға. Оның оқ пен оттың өтінде өрілген өмірі жас сарбаздар үшін өшпес өнеге. Әскери адам антқа адал болуы керек. Сағадат Нұрмағамбетов сол адалдықтың үлгісін көрсетті. Сағитке берген сертін орындады. Сағадаттың өзі әкесін көрмей өссе де, барлық қазақ сарбаздардың бой түзеп, еңсе тіктеп, рухын қуаттар әскери әкесіне айналғандай. Қазір қолымыз ауызға жетті. Енді жақсылап жұмыс істеу керек. Ал армиядан менің айтатыным жастар қорқып қалу керек. Армияда өту керек бәрі. Кейбіреулер көшелер көшіп армияға барып тәрбие алу керек.